Алматы мен Бейжің арасындағы бәсеке санаулы сәттерден соң аяқталып, 24-ші қысқа олимпиаданың астанасы анықталады. Куала-Лумпурде халықаралық олимпиада комитетінің алдында Қазақстан мен Қытай делегациясы өз бағдарламаларының тұсаукесерін жасады. Ендігі кезек комиссия мүшелерінде. Дүйім жұрттың алдында қазақ елін таныстырғандардың бірі Денис Тен. Оның Алматы туралы жүрек жарды сөзін өте жылы қабылдады. Тақырыпты қазақстандық делегациямен бірге комитеттің шешімін күтіп отырған тілшіміз Эльвира Тағайқызы жалғастырады. Біз осы күнді 2 жылдан бері күттік, дайындалдық, талаптардың барлығын орындап шықтық. Бірақ нәтижесін 1 сағаттың ішінде ғана көрсетіп шықтық. Әрине, әсем қала Алматыны паш ету үшін үлкен жұмыстар атқарылғанын тұсаукесерге қатысқандардың барлығы байқады. Халықаралық делегация алдына үміткер қаланы таныстыру үшін 7 адам шықты. Барлығы да Алатау баурайында орналасқан шаһарымыздың мол мүмкіндігі мен теңдессіз қасиеттерін тізіп шықты. Әсіресе спортшы Денис Теннің жан тәнімен айтқан баяндамасынан кейін көрермендер тоқтамай шапалақ. Мен үшін осы жерде болу үлкен мәртебе. Одан мен өзімнің тек делегация мүшесі ретінде емес, тарихи оқиғаның бір бөлшегі ретінде сезініп жүрмін. Жалпы бұл күндер мен үшін қиял ғажайып кезең сияқты. Бірінші рет спорт аренасындағы жоғарғы жетістіктерін бір көрінісін көрсетіп жатыр. Неге десеңіздер, бүгінгі өтіп жатқан шара ол әрине біздің мемлекетке өте маңызды. Тек қана біздің мемлекет емес, бүкіл дүние жүзіндегі спорт саласындағы дамудың бір кезеңін көрсетіп жатыр. Әрине әр сөйлеген азамат өзінің тек қана сөзімен, жүрегімен бірге айтып жатыр. Ол біздің Қазақстан өміріміз, бұл біздің Қазақстанның келешегі деген. Ең ұтымдысы сол. Я горд, что я казах. Мен бүгін өзімнің қазақ екенімді мақтан тұттым. Оны біз бүкіл әлемге көрсеттік. Өйткені халықаралық олимпиада комитеті бүкіл дүние жүзін біріктіретін ұйым. Іштей мақтаныш сезім барлық сөз сөйлеушілерден байқалды. Сонымен олимпиадаға үміткер қос қалада өз тұсаукесерлерін сәтті аяқтап шықты. Қазір комиссия мүшелері айтылған ақпараттарды сүзгіден өткізіп, шешім шығару үшін мына бөлмеге кіріп кетті. Әзірге бақ өкілдерін онда кіргізбейді. Тіпті дауыс берудің өзі қатаң құпия түрде бүгде адамдарсыз өтеді. Сондықтан біздің қолымыздан келетіні әзірге тек қобалжып, еліміз үшін тілеу ғана қалып отыр. Эльвира Тағайқызы, Ерсін Мұхаметалин, Дулат Ентебеков, хабар агенттігі, Куала-Лумпурдан.